Столько вопросов еще на казахском, про балет надо отвечать. Она молодец, она прям мәгерлеп, андай мындай жизнь. Енді өзімді сипаттау қиын. Мейірімді әке, өзім сөйтіп сипаттаймын. 3 балам бар. Балаларды жақсы көремін, кішкентай балаларымды. Сол. Балетке ең бірінші анам алып келді. Мен білген жоқпын балеттің не екенін. Футболист боламын деп жүрген адам едім. Мамам алып келді, анам. Бірінші бір 6-7 жыл түсінген жоқпын, ал одан кейін жаймен бастап түсіне бастадым. Балет ол үлкен мәдениет екенін, мәдениеттің үлкен саласы екенін. Ол өмірде көп көмегін көрсетті маған. Мен елдерді көрдім. Қаншама елге барып келдік. Артықшылығы көп. Артықшылығы балет ол спорт қой. Физикалық тұрғыдан біз мықты болып келеміз. Пайдасы зор, кемшіліктері жоқ деп есептеймін. 3 адам дейсің ба? Енді ең бірінші анам болады балетке алып келген. Екінші, сол балет мектебінде оқып жүрген кезімде балетті билейтін адам екенімді түсіндірген Майра Шавкатовна деген Кадырова деген біздің педагог репетиторымыз. Сол кісімен жұмыс істегеннен кейін өзіме балет жағын жаңадан аштым да, балеттің басқа бетін аштым. Сосын Куляш Басидо театрында істеп жүрген кезде бізге Италиядан Тони Канделоро деген кісі келген. Ол кісі де көп үлесін қосты, ол кісі техника жағынан үйретті. Сол 3 кісі анам, Майра Шавкатовна, Тони Канделоро. Енді ирония судьбы шығар, білмеймін, өйткені енді совет кезінен сол қарап жүретінбіз. Сол жақын арада сол Андрей Михайлов қайтып кетті. Соны ойладым. Енді ең жақсы, ең таза кинолар солар еді. Ешқандай не жоқ, жаман жерлері жоқ, ашық көрсетпейді әйел кісілерді. Бәрі культурно дейді ғой. Сонда әдемі кинолар еді. Сол ирония судьбы шығар, маған ең ұнайтын. Қазақтың әндері ұнайды. Өте жақсы көремін қазақтың әндерін. Наз қоңыр шығар, Наз қоңыр деген бар. Сосын Қосни Қорлан. Қазақтың әндері бар, нақты айта алмаймын, біреу ұнайды деп. Бірінші қызым Тамири сол балетке барды. Балет академиясына біз оқуға бердік. 3 жыл оқыды. Сосын енді бойы кішкентай деді, шығарып алдық енді. Өзік аса қатты ұнатқан жоқ. Бұлай енді балаларымды бермейтін шығарым енді балетке. Әр адамның өзін таңдауы болу керек, онсыз енді қазір өмір сондай ғой. Ешкімді қинап неге алып бара алмайсың жерге. Демократия болу керек.